Сәлем, достар! Сіздермен бірге Қазақ жігіт каналы. Бүгінгі видеода біз Grow City ойынын түсіретін боламыз. Ол ойынды қазір көрсетемін сіздерге. Мінекей, осы видеоға міндетті түрде лайк басып, біздің каналға тіркеле кетіңіздер. Сіздер үшін болмашы ғана лайк пен подписаться, комментарий біз үшін өте маңызды, сондықтан да лайктарыңызды аямай баса беріңіздер. Ал ендеше кеттік, достар. Мінекей, мына көріп тұрғандарыңыздай, 164 жұлдызша, яғни осыда ойнап жұлдыз жинайсыздар. Мына жерде скин таңдайсыздар. Мысалы, мен қасқыр таңдасайын, өзіме қасқыр ұнайды. Play басасыздар. Басында бұда так бір екі үш адамнан болады, ай, бес адам деген, бес адамнан болады. Уровень көтерілген сайын, басталған кезде бес ақ адам болады ше, уровень көтерілсе, басталған кезде 15 адам болып шығады сондай. Мысалы, опа, кімдікі көп болады, сол жей береді бір бірінің адамдарын ше. Мысалы, мен бес адам жеп қоямын, анаған бес адам қосылады да, сол жақсы. Сөйтіп сөйтіп ойнап жүре бересің. Бірінші орынға 20 жұлдыз береді. Ал мына ақ адамдар, олар әшейін простой адамдар да. Осыларды жеп, көп көбейіп алсаң болады, біреу ақ, екеу ақ болған кезде. عذرا ما اقدر احبك، عذرا لو قلت لقلبك يا مجرم بالغرام، انا كيف قلت حرام، عذرا. Ал ендеше бітті, достар. Жаңа айтқанымдай, лайкты аямай, смело баса беріңдер. Сіздер үшін болмашы ғана лайк біз үшін өте маңызды, сондықтан да лайк аямай, подписаться басып, тіркеліңіздер, комментарий жазыңыздар. Және де келесі ойын, келесі видеода қандай ойын түсіргенімізді қалайсыздар, сол туралы жаза кетіңіздер. Ал ендеше сау болыңыздар! Сіздермен бірге Қазақ жігіт каналы, оның авторы мен, Нұрдәулет.